Балаңыздың көңіл күйіне қаншалықты назар аударасыз? Ұл қызыңыз айналаны танып білуге көргенде көңілге түюге ұмтыла ма, әлде ұйқыға көбірек әуес пе? Қазір бұл сұрақтар ата-аналармен қатар психолог мамандарды да алаңдата бастады. Себебі бүгінгі қоғамда жасөспірімнің жүйкесіне салмақ түсіретін ақпарат өте көп. Сана-сезімі әлі қалыптаса қоймаған жастардың оны өздігінен сараптай алмайтыны тағы бар. Сондықтан кей мектептерде осы бағытта арнайы тренингтер өткізіліп, жан-жақты жұмыстар жүргізіліп жатыр. Толығырақ тілші материалында. Жанат Досжанова 15 жылдық еңбек өтілі бар психиатр. Бір аптада күйзеліске шалдыққан 10-нан астам жасөспірімді қабылдайды. Маманның айтуынша, олардың барлығына тән ең басты проблема ересектердің баламен тіл табыса алмауында. Не болмаса, керісінше. Әдетте ата-ана ұл-қызының ұйқыға өстігін немесе айналаға селқос қарауына аса мән бермейді. Ал бұл депрессияға алып баратын алғашқы қадамдардың бірі. Сол проблеманы көбіне біз ересектер уақытылы аңғара бермейміз. Ол келіп уақыт өте келе баланың әр түрлі психологиялық тұрғыдан ауытқуларына әкеледі. Ол бәлкім мінез құлқының бұзылуы, бұзықтық жасау, не болмаса депрессияға әкеп соқтыруы мүмкін. Маманның айтуынша депрессияның екі түрі бар – жеңіл және күрделі. Алғашқысын бірнеше сеанстың көмегімен емдеуге болады. Ал күйзелістің күрделі түріне ұшыраған бала ауруханадан бірақ шығуы мүмкін. Тіпті суицидке итермелі ықтимал. Сондықтан ата-ана балаға көбірек көңіл бөлуі керек дейді дәрігер-психиатр. Оның бұл сөзін 8-ші сыныптың оқушысы Бибінұрда растайды. Мен ойымша, ондай адамдарға жақындарынан қолдау керек. Егер жақындарынан қолдау таппаса, онда достарынан немесе мұғалімдерінен қолдау іздеуге болады. Бибінұрдың да мінезі бір кездері тұйық болған. Көп нәрсені ата-анасына айтпай, іштен тынып жүрсе керекті. Тіпті құрбы құрдастарымен де көп сырласпаған. Оқушы өткен жазда сыныптастарымен бірге арнайы психологиялық тренингке қатысыпты. Нәтижесі көңіл көншітерлік. Тіпті тренингке жаңадан келгендерге қол ұшын беремін дейді қаршадай қыз. Сабақтарда отырғанда мұғалімдермен қалай қарым-қатынас жасау керек, және де өзіміздің денсаулығымызды қалай күтім жасап, және топпен қалай жұмыс істеу керектігін барлығын осы сабақтардан біз үйрендік. Және көптеген тренингте ойындар болды. Тренинг сабақ емес. Мұнда оқушының миына салмақ түсіретін есептер мен тапсырмалар жоқ. Тек баланың айналасындағылармен оңай тіл табысып кетуіне жағдай жасалады. Қордың ең басты істеп отырғаны бұл дүниежүзіндегі әлемдік тәжірибелердің барын зерттеу. Және ол тәжірибелерді Қазақстанның еліміздің ерекшелігіне сәйкестендіре отырып енгізу. Әзірге мұндай тренингтер Астанадан өзге Ақмола, Атырау, Ақтөбе және Қызылорда облыстарында өтеді. Болашақта бірегей бастама еліміздің барлық аймақтарында жүзеге асырылатын болады. Нұршапағат Несіпбаев, Ербол Дайыров, Азамат Сәметов, Хабар 24, Астанадан.